Ұлтаны болмай ұлтымның, сақталмауға ұмтылдым. Құлы болмаған құлқымның, пейілі қымбат жұртымның. Мен қазақтың ұлымын. Шуағын төккен қаламның шұғыласынан жаралдым. Номері 9 жалпы орта мектебінің ұстаздар мен оқушылары Хакім Абайдың шығармалары мен әлемге танымал қара сөздерін дәріптеуде тыс қалған жоқ. Кемеңгер ақынның өшпес мұрасына өз үлесімізді қосуды жөн көрдім. Саламатсыздар ма апайлар? Мектепте Кемеңгер Абайдың 175 жылдық мерейтойына байланысты іс-шаралар басталып кетті. Қандай атмосфера сезілуде? Бірінші сұрақ апай сізге. Атмосфера болғанда Абайдың 175 жылдығы барлық жерде айтылып жатыр. Мектепте оқушыларға жаттауға беріліп жатыр. Және де қоңырауларда өлеңдерін қойып жатыр. Көзімнің қарасын, желсіз түнде жарығай. Сондай нелер барлық жерде жүріп жатыр ғой, теледидардан болсын, мектепте болсын, 175 жылдық бәріміз. Жақсы, рахмет. Балаларыңыз осы мектепте оқиды ғой. Абай туралы барлық пәндерде тәрбие сағат өткізіліп жатыр. Сізбен өз ойларын бөліседі ма? Иә, бөліседі. Өзім де оларға айтамын, сол Абайдың қара сөздерін жаттап жүріңдер, оқып жүріңдер. Және де Абайдың кітаптары көп қой шығарылған, соларды оқы деп насихаттаймын. Бір шумақ өлеңін айта аласыз ба Абай туралы? Айтайын. Әсемпаз болма әр неге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге, тетігін таптап бар қалан. Саламатсыз ағай. Бізде қысқаша сұхбат алсақ болады? Ұлы ақын Абай Құнанбаев туралы білесіз? Ол Абай Құнанбаев өте данышпан, өте ақылды, із қалдырып кеткен сондай естелікке үнемі жаңағыдай есте сақтайтын данышпан ақынымыз болды. Өте жақсы жауап бердіңіз. Келесі сұраққа көшсек, Абай Құнанбаевтың қысқаша өлеңін білесіз бе? Білемін, әрине. Жауап берсеңіз болады. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішіне толық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегімен ақыл екі жақтан. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қос алдас, салпылдап сағын қылған бойыңа етпе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, оңға қайырме. Жүрегіне сүңгіген түпін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай берме. Рахмет сізге осы жауабыңыз үшін. Қош сау болыңыз. Саламатсыз ағай? Саламатсыз. Хакім Абайдың 175 жылдығына бүкіл әлемдік эстафета басталып кетті. Ал сіз қандай үлес қосасыз? Мен қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың өлең сөздің патшасы сөз сарасы деген өлең білемін. Басқа да қара сөздерді түсінемін. Сол өлеңмен бір шумақ. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ерданасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Саламатсыз апай? Эстафетаны сіз жалғастырасыз ба? Иә, әрине. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы, айтушының, тыңдаушының көбін адам. Бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Бастаған эстафетаны сіз жалғастырамыз ба?
әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Сырт алты, іші алтын, сырты күміс, жақсысын қазақтың